Баршаңызға сәлем, достар. Біздің апталық влогты біздің кішкентай ғана періштемізден бастап жатырмын. Ей жаным, бүгін үшінші күн шомылдық. Күннен күнге өсіп жатырмыз, Алла қаласа. Осылай шомылып болған екен, осындай кішкентай конвертіңіне мамасы сап тастайды, жып-жылы жатсын деп. Қолдарын көтеріп алған. Ей жаным, бүгін ромашкада шомылдырдық, үшінші күн. Суды жақсы көреді екен біздің марғуланчик. Қазір ояу жатыр, қарны тоқ. Мамасының қасында. Кішкентай жүрек. Құдай қаласа, енді марғуланчиктен осындай жаңа видеолар күтіңіздер. Барлықтарыңыз құттықтап жатсыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Енді апталық влогтан жиі-жиі біздің балапанды көріп тұрасыздар. Құдай қаласа. Папасымен магазинге барып келдім. Сөйтіп, папасы осындай неше түрлі вкусняшкілер алып берді екеуіне. Сладкая вата Алинар қатты жақсы көреді. Мынандай кекс, еще нутелла алыпты Алинар. Нутелла палочка, нутелла шоколадный. Осындай соптар алыпты еще. И көзайым мынандай сухой мороженое алыпты ғой. Көзайым, күшті е, осы мороженое е? Иә. Қатты ұнай ма саған? Осыны қатты ұнады ғой. Бізді пластикіңізді бір бай аузына сияп. Мынандай өтірікті әсем былай тістеп дейтін нәрсе ғой. Тістеп жейсің е? Иә. Еще мынандай читос крабовый алыпты. И мынандай желе алыпты. Короче, папасы күшті-күшті вкусняшкілерді алып берді екеуіне. И өзінде ұмытпаған ғой, пісте алыпты. Нутелланы жейсіңдер ма? Иә. Мен жақсы көремін мен нутелла. Қана ашша әлені. Мамаға біреуін бер. Маған тәтті жеуге болмайды, бірақ енді кішкентай біреуін жеп көрейін, иә. Мына неден шықты, анандай неден ба? Тиін тықтыңдар ма? Иә. Ух ты, мына недегі шығыпты ғой. Ана неге салып қоятын ше? Иә. Сондай ғой. Күшті-күшті. Қазір сап қоямыз, иә. Осы наборлар жинап жатқан ғой, Алинар мен көзайым. Кан. Ух ты, кан. Вау. Кан. Кан. Вау, нутелла күшті ғой. Кан. Вау, кан. Тәтті екен. Мирасты шақырып беріңдер. Мирас, кел. Мирас, біз видеоға түсіретін айнақ қарай кетіп қалды. Енді Мирас, ішінде нан ішіне ашып көріңдер, ішіне ойыншық бар екен. Осы напитка ұнайды маған. Кел, Мирас, ашшы, сенікінің ішінде не бар екен, көрейік. Мына жерге отыр. Кел. Нан ашып көр, сенікінің ішінде не бар екен. Мына Алинар, сен де аш. Мына Мирас, нан жеп көр. Мына Мирас, менің інім. Інімнің баласы, мен бауырым. Өте ақылды бала екен. Дәмді ма? А, күшті ма? Ас болсын. Давай, нан ашыңдар, шын көрейік. Мен де ашайын ба? Иә, давай, ашыңдар. Білесіңдер ма шуды? Бір жерін жанын жыртсаңдар, жанында жыртатын жері бар емес пе? А, вот, мен Мирас таптығыр, ана жерін ашыңдар. Тырнақтарын неғымай отыр ау, деме? Нұрин, алар, ашып берші. Мен ашылып отырмын. Ашылып отыр ма? Ашылмай отыр ғой. Қатыртыс. Жоқ, мына. Мына, тырнақпен не қылу керек екен. Танко, сен ба мен? Папаң деп тұрмын осы жерде. Давай, аш. Абайлана. Қазір ағасы ашып береді. Ішінде қызық болып тұр да, ішінде қандай игрушка бар екен. Сен де аша алмады ма, Мирас? Сол жерін ашсам болды екен ғой. Алдында әкелгенде қайшымен ашқан едік қой, иә. Абайлап пышақта тұрған. Кан, Алинар кім бер, Алинар ашсын. Көзайым кім ашып береді? Ашып отыр, бірге ашасын. Ашып көрейін. Кан, Алинар аш. Не шықты ішінен? Менде. Вау. Мен бұны шыға береді ғой. Не ғой мынау? Кроссовка келмейді ба? Иә. Күшті екен, қарсай. Кроссовка. Иә, кроссовкаға қадап қоясың. Күшті. Қазір ағасы қадап береді. Кан, Мирас, сенен не шықты? Давай, аш.
Ух ты! Мирастың кредитуры осындай болды. Ал енді қыздар скейтінше не шығады екен көрейік. Екенгі бірде екі жағына қойға болады екен. Тісте сей? Тісте. Я кроссовкеге. Сен сеймай да ба? Тістеген. Ашылды ма? Көзайым көчеті. Ишінде алтын бар сияқты ашылмай кетті ол. Давай. Кен, сенге екеу болды ма? Аке, ашшы, на кроссовкеге қалай істеуге болатын көрейік. Ана, жүп, кен, ұстана жағын. Мамасы дәл айтқанда шықты ғой. Кольцо ма қаз? Мені кроссовкеге осай тақ қойға болады екен. Мирас, осай шинасың болады. Мен қашын мұнда болып қан. Кен, сен кіне? Ух ты, көзайымда демі колечка шықты. На, не ғой? Пони ғой? Сүйкімді пони ғой. Ии, жаным. Күшті, күшті, күшті. Күшті екен, папаларын, короче, күшті вкусняшкілер әперіпті балдар. Папаларыңа не айтамыз? Рахмет. Мирас, жездеңе не айтасың? Рахмет. Бопты. Ал Марғыланың папасы етін жұмысқа кетіп баратыр. Қанша күнге кетіп баратсың? 40 күнге ма? Сағынатын болдың, е? Сен келгенше құдай қаласа өсіп қалады. Папасы сағынан деп уайымдап отыр. Бүгін целый день папасы қарады, түнімен қарады, күндіз бойы қарап отыр. Ағыны пылесос қосты. Міне жаным, жаным. Тура папасы копия. Қайырлы күн, достар, біздің апталық влогымыз жалғасуда. Бүгін бізде таң азанмен осындай посылкамыз келді. Доставщик қазаған әкеп тастады. Короче, бұл жерде бізде Марғыланчике арналған өзіміздің, отбасымыздың артынан алған подаркымыз. Сіздермен распаковка жасайтын болам міндетті түрде. Ал бізден бірге болыңыздар. Ішінде не бар деп ойлайсыздар. Қайырлы күн, қалдарыңыз қалай? Біздің апталық блог жалғасуда, достар. Біздер мына жақта көзайым әпше болып жатыр. Ей жаным. Кеше папасы, короче, сарайдан осыны шығарып берді. Бұл біздің көзайымның үш айлығында алған осындай столигі болатын. Короче, осы жатап, отырады. Сөйтіп, кеше бұл вообще есімізден шығып кеткен ғой. 7 жыл пәшті қолданбағамыз. 7 жыл емес, көзайым 2 жасқа дейін отырды, потом пәшті 5 жыл осы үйге көшіп келгелі біз бұны қолданбаптық. Кеше енді шығарып, жуып, тазалап, осылай Марғыланчикке қолданып жатырмыз. Мамасының қасында, кухняда, жүреде. И көзайым ұшы мамасына көмектесіп жатыр. Ей жаным, әпше болған қандай екен? Күшті ма? Марғыланчик жыламайды, тіпәтпәй, ақылды бала, е? Те қарын ашқанда, памперсін толып қаған кезде ғана мамасын айқалап шақырады. Басқа кезде бау деп ұйықтай береді. Біздің көзайымда сондай ақылды бөпетті күн. Ей жаным, ұйықтап-ұйықтамай көз өсіп кетті. Ей жүрегім. Істіп әпше болып атыр көзайым, Алла қаласа. Мына біздің стульчигіміз әпше күшті болды. Кезінде бізде бұл столиктің историясы күшті. Короче, көзайым бізде үш айлық түгін. Сонымен бізде бір той шығып қалды. Сонымен папасы маған көйлек алу керек болып тұр, или мынандайды алу керек болып тұр. Короче, ақша мен жетпей тұр шыны керек. Сөйтіп папасы маған 25 мың теңге берді. Тойға барасың, көйлек аласың ба деді. Туысқандарым той ғой енді. Сөйтіп, қой, бір күн 1-2 сағаттық нәрсеге бола көйлек алмайық қояйын. Лучше барымды кием. Бірақ көзайымға осы столикті сол кезде алған болатынмын. Зато қазір мұны рахатын көтірмаз. Көзайымда осы столикпен өсті. Е? Мұны. И Марғыланчикке де бұйырған екен осы столигіміз. Күшті болды. Ей жаным, әпше болып атыр, әпше. Баршаңызға сәлем, достар. Достар, бүгін біздің апталық блог жалғасуда. Апталық блогтың ішінде біз осындай Марғылан баламызға арнап осындай коляска алған болатынбыз. Соны сіздермен бірге распаковка жасайтын боламыз. Ал келіңіздер.
Ал бізде коляска вот осындай болды. Бұл коляска 3-1. Күшті екен, енді ұнады. Әрі автокресло болады, әрі люлька болады, әрі осындай коляска. Бізде мияқты балапан рахаттанып жатыр. Көзайым әпше бұл қарап жүр. Ей жаным. Қалай екен, удобна мекен? Женіл, е? Өте женіл кішкентай ғана. Кәне көреш. Өте женіл. Күшті екен. Любой жерге кете береміз, короче. Самолетқа мыз сенде. Қыдырғанда да. Самолетқа мыз сенде. Машинаға мыз сенде. Өте удобны екен. Бізге ұнады. Күшті екен. Не жәні, рахаттанып жатыр. Қайықта жатырмын деп. Қан Алинұр, сен еңші. Айтыш. Қан. Қаптайды. Сен жарсып жүрме. Күшті болды, е? Ух, Алико Шумахер болады, Рансекила. Ух ты. Короче, балам, әніңе ұнап жатыр ау деме? Ұнады ау деме? Рахаттанып жатыр ғой. Қазіргі хит болып жатқан коляскілер қосылар. Бағасы да нормально. Е? Жаңа. Ажақта екі ағасы еміреніп, інілеріне қарап отыр. Аликош, інің тәтті ма? Жаңа. Сен де осында бөпе болғасын, балапан? Қазір мен аға болға, дважды аға болға тұрға, Алинұр ұжы. Көзайымнан кен, 7 жылдан кен туылған бөпе інілері. Бір тәтті қызық болып отыр. Саған қарап тұр ма? Уже көздерін ашып. Ей жаным. Мамасы жаңа үстіндегіні бодишкан әкеп берді. Күшті боди. Детский мерға бар. Пампер, салфетка, осыны боди. Керек жарақтарын тағы барып алып келдім. Саған қарап тұр ма, Алинұр? Ей жаным. Не шықты? Беті ма? Жойма. Бетін қолларымы ұстамаңдар. Ей жаным жаным. Балапанчықты шомылдырып болдық. Әй-әй бала болды. Мені бүгін мамасы ұжы үлкенде бодишкалар алдық. Үйткені бойы күннен күнге өсіп, ұжы қолымызға ілініп жатыр. Қазір ұжы шаршады, ұжы 2-3 сағат ұжы ояу жүрді. Енді қазір ұйықтатамыз. Ей жаным, жаным. Айы шомылған соң рахаттанып ұйықтайды. Еще бүгін осында көк шапқысын кигізіп қойдық, ұжы размері келіп қапты. Ей жаным, жүрегім, жүрегім, жүрегім. Ей жаным. Кейім әдем жараса салды өзіне. Өзіне әдем жараса салды. Жараса салды өзіне. Ой, дауысынан, сенің дауысынан. Қазы тамағын ішеді. Сосын ұқтайды. Ой, жаным. Балапаным ұйықтады. Қазір сағат түнгі 3. Маған әлі ұйқы жоқ. Қазір 1 сағатта тұрып қайттан емізу керек болады. Содан кейін барып ұйықтаймын. Ал, достар, біздің апталық блог сіздерге ұнады деген ойдамын. Апталық блогты бүгін осымен аяқтаймын. Және де міндетті түрде келесіде апталық блогтарды күтіп отырыңыздар. Өте қызықты блогтар салатын боламын. Сіздерге біздің блогтар, біздің челлендждер, біздің канал ұнап жатса, міндетті түрде подписка жасап, лайк басып, таратып, комментарий жаза отырыңыздар. Барлықтарыңыз, қолдауларыңызға алдын-ала рахмет. Ал достар, келесі блогтарда кездескенше.